Шебердің қолы ортақ. Солтүстік Қазақстанда құқық қорғау қызметкері бос уақытында моншақтан түрлі бұйым жасайды. Гүлсәуле Қожакенова 3 жылдан бері осы сүйікті ісінен қол үзген емес. Оның алуан түрлі қолөнер бұйымдары әсем өрнегімен және тұрмыстық сән беруімен адамдарға рухани ләззат сыйлап жүр. Гүлсәуле Қожакенова кезекті жұмысына кірісті. Құқық қорғау қызметкері қолы қалт етсе, моншақтан тізіп түрлі бұйымдар жасайды. Бұл үй шаруасына кедергі келтірген емес. Отанасының үйі жиюлы, ыдыс аяғы жуулы. Көбіне күйеуім жұмыста болған кезде істеймін. Өзім жалғыз болғанда. Кейбірде сенбі жексенбі күндері істеймін. Бір қонаққа келетін болса, онда оның барлығын алып тастаймын да, оған тамақ пісіруге, үй шаруасына кірісемін. Қолөнер халық өмірімен, тұрмысымен бірге жетіліп, біте қайнасып келе жатыр. Гүлсәуле өнерін шыңдау үшін көп ізденеді. Оның айтуынша, моншақтармен жұмыс ұқыптылықты, шыдамдылықты және қиял ұтқырлығы мен шеберлікті талап етеді. Әйелінің бұл ермегін күйеуі Жанайдар да қолдайды. Тіпті арасында өзі де қолғабыс етеді. Кемшілік істеп отырған кезде кейде жалып кетсем, көмектесіп істей беремін ақырында. Бес жылдан өткізіп, сымнан етіп. Жолдасым кірісіп кеткен күндер болады, мен өзім жазып шайды қойып өзімнен етіп шақырсам, шақырам кеден етуге, шайшуға кел, шайшып алайық. Гүлсәуле туындыларын сатқан емес, құрбы-құрдас туыстарына таратып береді. Осы күндері наурыз сыйлықтарын жасауға кірісті. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Әлеев және Дмитрий Рура, Петропавл.